Оңтүстік Қазақстан облысында биылғы жылы 67 медициналық тректің құрылысы жүргізілетін болады. Бұл туралы облыстық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Мұхан Егізбаев мәлім етті. Егер аталған жоба іске асса, облыстағы медициналық тректердің қажеттілігі толық қамтамасыз етілмек. Басқарма басшысының айтуынша, былтырғы жылы өңірде 33 денсаулық сақтау нысанының құрылысы жүргізілген. 2018 жылы тағы да 9 медициналық, оның ішінде 6 емхана мен 1 ауылдық емхана және 2 дәрігерлік амбулаторияның құрылысы жоспарланған. Бұдан бөлек, бил мемлекеттік жекешелік әріптестік аясында Шымкент қаласында 3 емхана құрылысы бастау алмақ. Облыс бойынша 2017 жылдың қорытындысымен мемлекеттік бюджеттің кірістер жоспары 102% орындалған. Жоспардан тыс 6,5 миллиард тенге қосымша кіріс түскен. Оның ішінде республикалық бюджет 101,3% орындалып, 2,5 миллиард тенге артық түсім байқалған. Ал жергілікті бюджеттің кірістер жоспары 103,4% орындалып, түсім 4 миллиард тенгеге көбейген. Ауруханаларға байланысты, біз мына онкологиялықты, мысалы қарастырды, ГЧП бойынша, шетелді тіркеп отыр, ол даны әр түрлі, былай қарасаңыздар. Жалпы онкология, былай жасақ, онкология, кардиология, туберкулез бойынша, дүние жүзіндегі ең жақсы ауруханалар бар, саналады. Соның үлгісін алыңыздар да, соның перевязка жасатыңыздар.